Түсті! Ура! Үш үстін ашып уже үш скин түсіріп тастадық па? Ё-моё, везучий, везучий, жестко. Достар, барлығы маған прокачка жасап берші деп жаза береді. Прокачка жасау үшін сіздер осы видеоға 5000 лайк жинауларың керек. Сол кезде келесі прокачка шығады. Прокачкаға қатысу үшін каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетулеріңіз керек. Рандом арқылы таңдалатын болады, сондықтан комментарий, лайк басамыз. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Әділ, және де ютуберша Альти. Бәріне сәлем. Бізде бүгін прокачка болады, яғни Альтидің аккаунтына прокачка жасайтын боламыз. Счетына 4000 алмаз донат жасадық. Бүгін осы алмазды құртатын боламыз. Айта бер, Альти, не аласың? Так, давай джекпот. Джекпот, джекпот айналдырамыз да. Инкубатор или что? Давай инкубатор, да. Давай. Короче, давай қалай істейсің? Короче, бір бірден ашамыз үш Иә, рет, иә, содан білемін, кейін білемін. 5 рет. Иә. В смысле білесің? Мен мастермін бұнда. Ай, түспеді. Бүгінгі видеоның демеушісі бір хбет. Онда үлкен ұтыстар және тез ақшаңызды шығара аласыздар. Ең сенімді букмекер. Тек қана спорт емес, сондай-ақ киберспорт та бар. Комментарийдағы сілтеме арқылы тіркелсеңіздер, алғашқы депозитқа 35 мың теңге менің промокодым арқылы бонус ала аласыздар. Комментарийдағы сілтеме арқылы кіріп тіркелеміз. Жалғастырамыз, достар, короче, айналдыра береміз, кеттік. Бір бірден ғой да пока. Мгм. Оп, оп, давай, давай, чертеж. О, О, чертеж Нифига себе. Сразу түсіріп алдық қой. Саған нешеу керек? Екеу ма? А сенде үш чертеж ғой? Да, менде уже Ема, үш болды, чертеж. Болды. Давай, не аламыз, айта бер. Мама, Давай. Ледяной ма? Да, давай ледяной қызды Давай, алайық. давай. Ё-моё, мықты ғой мына. Мен еще бүгін стримде как раз не үш камень алдым. Нормально, нормально, все. Так. Енді не аламыз? Так, енді давай этот оружейный джекпот. Оружейный джекпот. На. Новогоднюю хочу. М? Новогодний. А, я тебе же говорю, магазин. А, А ты магазин. в джек- Бәсе, Ну ладно, давай, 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 на, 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 джекпот аша себе, да. лайк. Надо этот, потому что мы М-ку выбили в последний день прям. Саған фамус керек па, не? Да, хочу к вам. Фамус керек емес, мынау смысл жоқ. Шай ұмытып, по идее. Ну, Ага. давай попробуем. Мен мына үш попытканы түсіріп алдым ғой. Давай. Давай, давай, бұл. Короче, қазір біздер фамус ашатын боламыз, кеттік. Бір бірден ашайық та. Е, Бір бірден кеттік. е. О, шай. Түспейді, түспейді по-любому. Что-то вообще маңына жақындамай тұр ғой. Клин опыттар түсіп жатыр. Ашасың ба, ашпайсың ба ары қарай? Давай еще. 40-тан ба или 400 ашып жіберейін ба? Давай сразу 400. Давай, кеттік 400. Қазір фамус құлайды. Навсегда. Құламаса, сен лох боласың. Жо, жо. Түсті, прикинь. А, жоқ, фамус па? Ой, Нет. бәлә. Туф, граната не үшін гранатаны қосады? Редкий вещке қосып қойған ғой еще, прикинь. Ни о чем. Менде уже екі граната Ну, болды. Давай, Магазиннан ладно, ба? не. Да, М40, магазин. М40. Короче, новогодний М40 ашамыз. Кеттік. Пока екі үшеуден ашып жіберейік. Үшеуден. Тезірек, тезірек. 24 сағат. Не, давай сразу он. Иә, иә, қазір ашамыз. 3 күн, 3 күн. Давай. Түскен жоқ. Невезучийсің. Ладно, давай этот. Дробаш, дробаш. Дробаш. Глаз смерть па? Давай глаз смерти попробуем. Глаз смерть түсіруіміз керек енді бірде. По идее, мен алдында уже бір балаға түсіріп бергенмін. Сен маған түсірмесең, значит, сен неудачник. Наоборот, сен. Давай, дробаш. 7 күн. 7 күн, не болды? Аша берейін бе? Неудачник. Не, давай этот огневой, огневой. Огневой. Дробаш, дробаш. Дробаш па, огневой? Да, вот такой. Давай, пожалуйста, пожалуйста. Түсті! Серьезно? Иә, иә, иә. Да-да-да. Жестко, жестко. Я бірінші рет түсіріп тұрмын мына дробашты, мен вообще түсірмедім. Мен көбіне глаз Еще смерть сразу с түсіремін первой бар ғой. попытки. Ну, ну. Маған Жестко, скар жестко. солай құлады. Бірінші попыткадан сразу. Купидон ба? Так, ладно, так, бізде бар. Енді, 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 енді. Давай, короче, АК керек. АК. Ақ дракон. Да. Ақ дракон аш, ақ дракон. Кеттік. Ақ. Давай. Давай, пожалуйста. Давай. 24 сағат. 24 сағат. Неге 24 сағат? Түсті! Изи! Ё-моё, жестко бүгін жауын болып отыр ғой. Ема, саған ак драконға не түсіріп бердім, дробаш. Ема. Өз аккаунтын осылай түсіре алмадым ғой, прикинь. Так, короче, енді, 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 давай. Давай еще раз новогодний. Новогодний. Новогодний Да, что-то давай білмеймін бар, вот сен новогодний. түспеймін. Давай, үш үштен ашамыз онда. Оп. Давай, пожалуйста, пожалуйста. 7 күн. Түсті! Ура! Ой, 300-тен ашып уже үш скин түсіріп тастадық па? Ё-моё, везучий, везучий, жестко. А, понимаю, понимаю. Ладно, давай енді. Так, енді қандай оружие тогда? Фамас аниме, может? Фамс? О, фамс керек емес, ашпай ақ қояйыншы. Ну или что еще можно? Что еще Саған можно? саған Нормально. айтайын ба? Саған МК аш, сенде МК бар ма? А менде МК этот огневая, этот, вот, как её? Последняя МК же была? Шамалы ма, қандай ол? Ну, вот перед Фамасом была же МК? Е, білмеймін ғой енді, қайсысы екенін қарап алайын да. Уф, вот это Мынау вот. қандай? Урон, магазин. Ну, так себе. Лучше катаклизм аш мынау. Ну, давай попробуем. Катаклизм МК жақсы. Надо урон и скорострельность бар мына, дерзко. Кеттік ал. Осыны түсіріп алсақ, білмеймін, вообще жестко болады. О, Давай, давай. 24. А, Ну, мынау походу түспейтін сияқты, түспеймін деп жатыр ғой. Попробуй еще раз бред. Үш И күн. еще раз бред. 3 күн болса түспейді бар навсегда. Пожалуйста. 7 күн болса түседі навсегда. Ну ладно, в принципе, нормально. Так, давай еще так обратим Ну, өзіне киім алмайсың ба там? Новый киім. А, возьми мне этот пропуск. А, пропуск алмадың ба? Нет. Давай пропуск алып беремін мен саған. Какой лучше, элитный пропуск? Иә. Ну, просто мынаны алсаң, кішкене мыналарды береді, болды ғой. Сосын неден қосып береді. Все, болды, алдық. Пим-пим-пим. Ема. Так, давай то так, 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 так. Давай этот джекпоты. Джекпот Попробуй. айландырамыз. Алмазный ма? Нет. Не, не. Или попробуем алмазный. Давай алмазный сразу 10 штук, наверное. Я не знаю, что еще открывать. В принципе, уже бәрі қалады, мен қаладым. Киім, а, киімге жетпейді уже. Мынаны набор рэпер ашпаймыз а? Қандай? Набор. На, Может, магический түсіп қалады. ну, давай, көрейік. Давай біреу 55-те ашып жіберейін, сосын 550. Правильно, куба түсті. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ух, не, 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 мынау. Түсті! Е! Ема, жестко. Мен мынаны кеше бір балаға түсіре алмадым. Ема, 3000 алмаз ұттым ғой, прикинь саған. Саған бір попыткадан. Ема, жестко везучий. Қолым жеңіл. Ой, ё-моё. Так, что еще ашуға болады? 155 алмаз қалды. Что еще? Что еще? Короче, мында типа киімдер бар да, басына киетін. Не, давай оружейный, оружейный, заходи, оружейный. Оружейный аласың ба? Магазин. Мынандай басына киетін бірдеңелер алмайсың ба? Да не, в магазин заходи, оружейный, давай. Мына малақа жақсы сияқты саған. Дай, малақай, кетші бар. Давай. Не, не Оружейный. ашам? Давай новогодний. Ой, новогодний мы же выбрали, а этот. Ой. Давай этот. Мынау не Чё там? получил? М-ка? Неге мына получено деп тұр? Е, ладно, сосын қараймыз. М-ка, М-ка, давай. Катаклизм, да. Білмеймін, вообще. Может, розовую М-ку попробуем? Розовый шай керек емес. Давай, пожалуйста. Мә, алмай жетпейді. Ой, бейшара все. Так вот соңғы рет ашып жібер. Мә, жетпейді по-любому. Жетпейді. 25-ке жоқ па? Давай Прикинь, этот, 25-ке ашып түсіп қалса да мынау. Глаз дракона, глаз дракона. Ой, глаз дракона, Глаз дракона. глаз веры. Че за глаз? Глаз смерти, глаз смерти, давай. Сенде бар ғой дробаш, не керек тағы? Ну просто давай еще раз. Давай. Навсегда десең де. 7 күн. Все. Капец. Короче, біздер нені бүгін не түсірдік? істедік? Біздер джекпоттан, короче, саған не алдық? Инкубатор. Инкубатордан бір черче түсіріп, нені ауыстырып алдық. Яростный фиолетовыйды. Содан кейін складқа, коллекцияға кірейік. Оружие. МК бізде 34 күнге, яғни бір айға бар. Сосын мына дробаш түсіре алмадық, 22 күн. Навсегда біздер подземный бой, огненный дробаш түсіріп алдық. Сосын АК түсіріп алдық. Содан кейін мына UMP пропусктан шығады. Болды, мынау 27 күнге түскен. Новогодний. Глаз смерть не Түсті. Новогодний. А, сосын новогодний түсті. Иә, новогодний түсті. Түсті. Навсегда. Нормально. Осымен прокачка аяқталды. Егер сіздерде прокачкаға қатысқыларың келсе, видеоға лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Келесіде таңдайтын боламын рандом арқылы. Осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, Әділ, және де Альти. Сау болыңыздар.